Бүгін Шымкент қаласы Жұмат Шанин атындағы драма театры ғимаратында таң ертеңнен кешке дейін азаматтарды бірыңғай қабылдау ұйымдастырылды. Тұрғындарды қала әкімінің орынбасары Ерғали Білісбеков, әділет департаментімен қалалық басқармалар мен аудан әкімдіктерінің өкілдері қабылдады. Қоғамдық қабылдауға келген 100-ден астам қала тұрғындарының басым көпшілігі баспанамен қамту өтінішін жеткізді. Айтып өтейік, биыл 54 жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға 476 көп балалы отбасыға және 218 халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобы мен 857 жұмыс істейтін жастарға жалдамалы пәтерлер үлестіріледі. Жалпы алғанда 1605 отбасын сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғын жаймен қамту жоспарланып отыр. Қоғамдық қабылдау барысында қала тұрғындары сондай-ақ әлеуметтік көмек пен жұмыспен қамту өтініштерін жеткізді. Тұрғын үй кезегі келмеген, алайда баспанаға мұқтаж азаматтарға ел үкіметі тарапынан жеке тұрғын үй қорынан тұрғын жайды жалдау ақысын субсидиялау тетігі де түсіндірілді. Осы үйдің жаңа крышамыздан су өтіп, бүкіл дом подъезге дейін өтіп жатқан кезде былтыр қанша жазып келдік, осы Білесбековтің өзі қабылдап, өзі шешіп істеп берді бізге. Жаңа бюджеттен ақшаны бөліп, үйіміз ремонтталды. Алғысымыз шексіз. Бұл жолы үмітпен енді ары қарай осы тұрғын үйдегі мына инвалид қызыммен жаңағы 20 программамен қалай алу, сол себебін неғылуға келіп отырмын. Өздерінің алдынан мамандар осы жерде болады деген естіп келіп отырмын.